Шәкәрім университетінде басқарма төрағасы ректор Думан Орынбековтың қатысуымен Шәкәрім университеті бүгіні мен дамуы тақырыбында ғылыми кеңес өтті. Ғылыми кеңес барысында білім ордасының білім беру және ғылыми зерттеу жұмысы, инфрақұрылымын жаңғырту және әлеуметтік мәселелеріне тоқталды. Сапалы білім жүйесіндегі ең маңызды мәселе 2022-2023 оқу жылындағы нәтижелері талдады. Биыл үш білім беру бағдарламасы бойынша жылы үш жылға азайтылды. Яғни бұл тек қана университет үшін, студенттер үшін емес, бұл өңірге де өте жәнегі жұмыс берушілерге де өте қажет. Себебі аз мерзімде студенттер оқуын аяқтап, дипломын алып, маман ретінде нарыққа кірісетін болады. Сондай-ақ енді қазіргі заманда бір білім беру бағдарламасы меңгерген емес, бірнеше құзыреттілікті меңгерген студенттер, түлектер өте қажет. Осы бағытында университетте 25 білім беру бағдарламасы бойынша майнер, яғни қосымша білім беру бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Мамандардың айтуы бойынша университеттегі студенттерді ынталандыру мақсатында топ 100 жобасы жүзеге асуда. Онда студенттер өздерінің жұмыстарын арнайы порталға жүктеп, сол жерден анықталған ең үздік 100 студентке оқу орнының шәкіртақысы немесе демеушілер тарапынан шәкіртақы төленеді. Сондай-ақ ерекшеленген студенттерге Шәкәрім медалі табысталып келеді. Бір ерекше көңіл аударатын жағдай, мына Польша мемлекетімен дипломды дуалды дейміз ғой, диплом алу жоспары іске асып, оған 17 адам осы жылы қабылданған екен. Солар міне 1-ші қыркүйек күнінен бастап сабақтар жүргізеді. Оқытушылары осы жерге келіпті. Бұл деген ғанимет дүние. Енді жалпы Шәкәрім атындағы университетінің тамыры терең жатыр ғой. Енді бұйырса алдымыздағы жыл 90 жыл болады. Үлкен оқу орнына. Білім шамшырағына айналып жаңалықтың жаршысы болған білім ордасында президент тапсырмасына сәйкес Шәкәрім жоғарғы мектеп ашылғандығын айта кеткен жөн. Ол мектеп биылғы жылы 145 балаға есігін айқара ашты. Ал университет қабырғасындағы білім алушылар саны 8899 студент. Сонымен қатар мемлекеттік және жергілікті атқарушы органның гранты бойынша 1038 студент қабылданған. Мақпал Маратқызы, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.